Менің достарым, расында аса жоғары Аллаһқа деген шүкіршілігімізден біздің оған ол үшін ең сүйікті амалдардың бірі болған намаз арқылы құлшылық етуіміз. Аллаһ тағала былай деді: «Намаздарға әсіресе ортаңғы намазға сақтық жасаңдар, әрі Аллаһқа бой ұсынған күйде тұрыңдар. Бірақ сендер намазды қалай орындайтынымызды білесіңдер ме, достар? Намаздан бұрын бірнеше істерді істеу арқылы оған дайындалу керек. Яғни дәрет аламыз, және таза киім киеміз, әрі таза орынға тұрып, жүзімізді қыблаға қаратамыз. Ал содан соң жүрегімізбен намаз оқуды ниет етеміз де, сосын екі қолымызды құлақтарымыздың тұсына дейін көтеріп, Аллаху Акбар деп тәкбір айтамыз. Содан соң оң қолымыздың алақанын сол қолымыздың үстіне кеудемізге қойып, Әл-Фатиха сүресін әр ізінен Құранның өзімізге жеңіл болған кез келген сүресін немесе аяттарын оқимыз. Содан соң Аллаху Акбар деп рукуға жасаймыз да, сол рукуғда Субхана Раббиял Азим деп үш рет айтамыз. Содан соң Сәми Аллаху Лиман Хамида, Раббана Валакал Хамд деп рукуғдан бас көтеріп, бойымызды түзеп, тік тұрамыз. Содан соң Аллаху Акбар деп сәжде жасаймыз да, сәждеде Субхана Раббиял Аала деп үш рет айтамыз. Содан кейін Аллаху Акбар деп басымызды сәждеден көтеріп, кеудемізді түзеп отырамыз да, Робби ғафирли, вархамни, ваафини, варзуқни деп айтамыз. Содан соң тағы да Аллаху Акбар деп екінші рет сәжде жасаймыз да, сәждеде Субхан Раббиял Аала деп үш рет айтамыз. Содан кейін Аллаху Акбар деп екінші ракаатқа тұрамыз да, бірінші ракаатта не істеген болсақ, дәл соларды істейміз. Бірақ екінші сәждеден кейін отырамыз да, тәшәххуд пен салауатты әрі дұғамызды айтамыз. Содан соң оң жаққа жүзімізді бұрып, «Ассаламу алейкум ва рахматуллах» деп, сосын сол жаққа бұрып, тағы да дәл солай сәлем беріп, намазымызды аяқтаймыз. Ал егер намаз үш ракаат болса, мысалы, ақшам, мағриб намазындай, онда біз бірінші тәшәххудты айтып болған соң, «Аллаху Акбар» деп, үшінші ракаатты орындау үшін орнымыздан тұрамыз. Әрі сол үшінші ракаатта Әл-Фатиханы ғана оқимыз да, сосын рукух және сәжделерді жасап, соңғы тәшәххудқа отырамыз. Ал егер намаз құптан намазы сияқты төрт ракаат болса, онда үшінші ракааттағы сәжделерді жасап болған соң, Аллаху Акбар деп төртінші ракаатқа тұрамыз да, төртінші ракағаттың сәжделерін жасап болған соң, соңғы тәшәххудқа отырып, тәшәххуд пен салауатты әрі дұғаларымызды толық аяқтап, сосын оң жағымызға, кейін сол жағымызға жүзімізді бұрып, «Ассаламу алейкум ва рахматуллах» деп екі жаққа сәлем беріп, намазымызды аяқтаймыз. Міне осылайша біз Аллах үшін намазымызды дұрыс үлгімен орындаған боламыз. Аллах сізден де, бізден де қабыл етсін. Ассаламу алейкум ва рахматуллах.